Да, қошоймын байке. Қош та. Қош та. Темірмен асылдашпа. Байымадым, алдай. Байке, үшілеген қалыңыз, байке. Алға жараша тұрыш керек та, байке. Бай. Қана, бисмилля. Мә саға. Дағы, кішіне қош көрмейлі. Қош олдым. Сақ жоқ, байке. Байке, негізі біз дағы қошсақ көтір өргідейсіз қой, бірақ мұндай. Сізді аябайымда, ең мұндай, түрткөндімдай, қиналып қалған, ең ауыр салмақ қайсыл сізге мұндай, ең қиын үш? Бұл жерде 100 килограмм елін тұрады. Жақшылап машығып әрекет қылса, 120 килограммды діле түртсе болады. 130-140 килограммды діле түртсе болады. Бірақ, ең қиын салмақты айтайын бенің. Ең қиыны бұл адам үшін сарменен 2 килограмм көрпені үстінен түртіп тұрып, бағдат намазына тұру өте қиын болып есептеледі. Адам затын сарменен будильник намазға тұрғызбайды. Иман, жүректегі иман тұрғызады. Ошондықтан иманды да бекемдейлі, денені да бекемдейлі. Сарменен 2 килограмм көрпені түртіп тұрған адам 200 килограммда түрткенге құдіреті жетеді. Сілер білесіңер де, күшті мұсылман менен күшсіз мұсылманның айырмасы өте чоң болады. Ошондықтан біз денени да чыңашыбыз керек, иманды да чыңашыбыз керек.